Тексердік, Алматыда тексеріп жүр. Бүгінде Алатау бөктерінде орналасқан бұл алып шахарда 500 мыңнан астам темір тұлпар бар. Оған сырттан келетін тағы 200 мың көлікті қосыңыз. Бұдан не шықты? Таңғы және кешкі қалалық қарбалыста автокөліктердің кептелісі бірнеше шақырымға созылады. Бұл мәселенің шешімін іздеп қалалық әкімдік не істемеді десеңізші. Бағдаршамдарды ақылды қылмақшы болды, жолдарды кеңейтіп салды, бірақ олардың барлығы еш нәтиже бермеді. Сондықтан жергілікті билік 2016 жылы Алматы көліктер үшін емес, адамдар үшін деген философияны енгізілді. Ендеше жаяу жүргіншілерге мұнда қандай жағдай жасалған? Бүгін біз осы мәселені тексердік. Мен Жасын Біркенов, кеттік. Жергілікті билік 3 шақырымға жуық велосипедтерге арналған арнайы мынадай жолақ салды. Қыруар қаржы бөлінді, миллиондаған ақша кетті мұның құрылысына. Бірақ бұл біреуге керек пе, бұл жолмен қазір біреу жүріп жүр ме? Міне, көптің көкейін мазалып жүрген сұрақтардың бірі бұл. Шынымен де бұл жолақпен біреу жүре ме екен? Біз қазір күтіп тексерейік. Бір минут өтті, велосипед әлі жоқ. Ох, көрдім, бүрін көрдім. Міне. Бірақ бұл велосипед елі жолақпен жүріп тұрған жоқ. Жоқ, ол тұраққа кетіп баратыр. Веложолақты салу үшін қанша қаражат кетті? На данный мой вопрос там в целом порядка именно касательно велодорожки не могу ответить. Саламатсыздар ма? Сіздер веложолақпен келе жатсыздар. Велосипедпен ешкім жүрмей ма, бұл жерде? Велосипедпен неге жүрмей жүремін? Велосипед қана жүру үшін емес, адамдарға да салынған ше. Мынау жолақ па? Мына жолақ тек велосипедпен жүруге салынған ғой. Білмедім, жүре береміз бас. Велосипедтің жолағымен жүрдіңіз, көріп қалдым мен. Интервью ма? Сенімді келе жатсыз ғой, велосипед мені баспайды дегенде. Неге енді келе жатса көрсек, шетке шығамыз ғой. Негізі жиі жүре ме, қалай байқайсыздар? Жиі жүре. Бұл жолақ керек па? Миллиондаған қаржы жұмсалыпты бұған. Сіздің пікіріңіз? Ну, вообще-то негізі керек деп ойлаймын. Себебі қазір барлығы машинадан түсіп, велосипедке ауысып отырған жоқпыз ба? Жол керек қой велосипедтер жүретінде. И так та өзім жол аз ғой, велосипедтер арнайы бұрын жол. Мен неге сұрап жатырмын, өйткені бұған да қыруар қаржы кетті ғой, миллиондаған ақша кетті. Сол пайдаланып жүрген адамдар бар ма? Әлде миллион жер? Бар, көрген өзім бар. Негізі бар. Іске асып жатыр ғой. Алматылықтардың мынандай сұрақтар туындайды да. Осы веложолаққа кеткен қаражатты көшенің көліктерін аралаған жолды кеңейтуге жұмсаған дұрыс болмас па еді? Өйткені велосипедпен жүретін аз, көлікпен жүретін көп. Біз әлі халықтың мәдениеті ауысады дегенге үміттеніп қана жүре береміз. Қалай болды? Ну, согласно международному опыту. Халықаралық тәжірибе көрсеткендей, орталық көшелердегі жолдар кеңейтілгенімен көлік жүктемесі азаймайды. Ал веложолақтар бұл мәселені түбегейлі шешпесе де, кептелістің азаюына септігін тигізетіні сөзсіз. Шындығын айту керек, бұл қалада велосипед тебушілерге барынша жағдай жасалып жатыр. Веложолақтар тек тротуарларда ғана емес, сонымен қатар көліктерге арналған жолдың жиегінде де орналасқан. Міне, қараңыздаршы, мәселен, мына жерде екі көшенің қиылысында мынадай қоршаулар орнатылған екен. Бұл енді велошабандоздардың қауіпсіздігі үшін. Көліктер бұрылған кезде қағып кетпес үшін жасалған дүние шығар деп ойлап тұрмын. Удобно ли в Алмате у нас кататься на велосипедах? Да, удобно. Условия насколько созданы? Ну, вполне себе уже хорошо. Устал велосипед? Велосипед пяти в уной масаган? На майма? Велосипед на маймане? Я на них еду, тивик. Алматыда мейлінше жаяу жүргіншілердің шахарына айналдырып жатыр.
әлгі вело жолақтар бір бөлік, бұл жерде мынадай станциялар көбейіп жатыр. Шаһарда қанша бір 200 шақты станция бар дейді. Бұл жерде мынадай велосипедтер қолжетімді. Ал олардың саны бір 2000-ға дейін жетті. Алматы ыңғайлы ма екен велосипед тебу? Өте керемет. Ауа райының өзі прямо деген әсерлі. Жағдай жасалып жатыр ма? Қандай жағдай? Велосипед тебу үшін. А, иә, әрине, любой кез келген неде көлік табуға болады. Осы жылы, именно 2019-дан бастап, өте пайдаланатын адамдар өте көбейді. Неге десеңіз, өткені Алматыда бәрі жасалған. Велодорожкалар, қараңыз, Абай даңғылында қалай жасалған бәрі. Жағдай жасалып жатыр дейсіз ғой. Өте жақсы жасап жатыр. Енді станциялар көп. Уже Алматыда 200 станциядай бар. Қанша велосипед бар? 1-2000 велосипедтерден көбірек бар. Бір бақағанымыз осы вело жолақтардың пайда болғанына алматылықтар дән риза. Өйткені жаяу жүргіншіге велосипед теуіп жүрген азаматтар қауіп төндірмейді. Велошабандоздардың өздері де қуанышты. Себебі емін еркін қос дөңгелекті көлікпен серуендеп әрі бері жүрген болады. Бұл жүрдек автобус. Жолдың қақ ортасында қоғамдық көлікке арналып жолақ салынған. Енді жолда жүру уақыты 32%-ға, ал жолаушылар ағыны 40%-ке көбейеді деген жоспар бар. Реконструкция уличной дорожной сети по линии БРТ жүйесі бойынша көше және жол желілерін қалпына келтіру жұмыстары 2 жыл қатарынан жүргізіліп жатыр. 2017 жылы Мұстафи мен Сүлейменов көшелерінде 2,7 шақырым жол пайдалануға берілсе, былтыр Тимирязев көшесіндегі жұмыстарды аяқтадық. Бұл тың жобаның басты мақсаты ол көлік жүктемесін азайтып, қоғамдық көліктерге деген сұранысты арттыру. Қазір автобустардың жүру уақыты 14 минутқа қысқарды. Тимирязев көшесі бір жол, бірақ жолдың мына бетінде әбігерге салған кептелеске шағымданым жүрген көлік жүргізушілері. Ал мына бетінде қоғамдық көліктің рахатын көрген қарашы халық. Бірді жолын салған кезде сіздер көлік жүргізушілердің пікірін ескермедіңіздер ме? Қазір олар шағымданып жатыр ғой. Тимирязев көшесі болсын, басқа жерде болсын, осы БРТ жүйесі енгізілгелі бері кептеліс қаптап кетті. В целом, реконструкция БРТ жүйесі бойынша жол желісін қалпына келтіру мен жүрдек автобус тасымалын енгізу бұл көлік реформасының бір бөлігі. Оған сәйкес болашақта алматылықтар қоғамдық көлікке отыруы тиіс. Міне, біздің мақсатымыз осы. Осылайша қаладағы көлік кептелісі азаймақ. Таңертең барсам, әйтеуір автобуспен жүрем десең, автобус лық толы болады, адам сыймай жатады, қаптап жатады. Қайтаны автобустар кеңейген секілді, ұзарған секілді 18 метрге дейін. Бірақ десе де жетпей жатыр орын. Енді ол көрсеткіш, енді күнделікті адам саны жеке машинелерден, көліктерінен отырып, қоғамдық көлікке отырғанын белгісі деп есептеймін. Сондықтан да биыл, мен айтып отырмын, 588 автобус келеді деп. Сол келсе, қазіргі, мысалға, қазіргі кезде 1600 автобус жүрсе, күнделікті. Солардың неті жайғаны санын жаңартып емес, жоспарда солардың күнделікті шығатын автобустардың санын ұлғайту, көбейту. Біз оны білеміз, ондай мәселе бар. Соған байланысты жаңадан автобус алып, соның санын ұлғайтуға жоспарланып отыр. БРТ автобустарын енгізіпті. Әуелді көліктің жүргізушілері айтушы еді, кептеліп жатар Тимирязев көшесі бізге ыңғайсыз деп, бірақ жолаушыларға қалай болды? Жолаушыларға өте тиімді сияқты, мен үшін тиімді. Несімен тиімді? Машиналар кедергі жасамайды, автобустар еркін жүре береді. Бұрын көбіресе болатын қатынау, а қазір аздау өткені. Бұрын тек қана көбінесе машиналар жүретін, біз подземканы астымен айналып өтетін сасыналыққа жету үшін автобуспен.
Қасы өте ыңғайлы. Жолаушы ретінде айтатын болсам өте ыңғайлы. Жұмысқа жету, егер осындай автобустарын жүретін болса, өте ыңғайлы. Әрине, андай кейбір адамдар ыңғайсыз болады жеке көлікпен жүретін. Но, бірақ та енді бұйырты бір көші автобусға, басқа көшеде жеке машинамен жүретін. Олы бұлай дейістір бай. Кептелісте тұрын келмесе, көліктен түсті автобусқа отыр. Е, дұрыс айтасыз, әрине солай. Кептелісте тұрын келмесе, жеке көліктен түсіп, қоғамдық көлікте отыруымыз керек.